Күн сондай ыстық, ал топырақ салқын, рахаттай. Біздің ауылдың топырағының ылғалы көп, сондықтан жан-жағымыз жайқалған ағаш. Қарашоқы деп бекер айтылмаған ғой. Қарашоқы деген атау топырақтың түсіне байланысты ма? Не себепті біздің ауылдың топырағының түсі қарада? Сарыөзектің топырағының түсі сары. Ол топырақтың құрамына байланысты. Қане, топырақтың құрамында не бар екенін көрейік. Топырақ ылғалды, құрамында су бар деген сөз. Дұрыс, Дана. Топырақ суды жауын-шашыннан алады. Жауын жауғанда топырақ көпіршейді, өйткені құрамында ауа бар. Дана, арықтың жан-жағына қарашы, топырақты су шайып кетіпті. Иә, тек құмы ғана қалыпты. Сонда бұл топырақтың құрамында саз, құм болады деген сөз. Мұнда тек топырақ қана емес, өсімдіктердің ұсақ қиқымдары бар екен. Иә, ағаштың ұсақ қалдықтары, қураған жапырақтар, өсімдіктер мен ұсақ жануарлардың шіріген қалдықтары барлығы да қара шірік болады. Өсімдік тамыр арқылы қоректенеді. Өсімдіктер мен жануарлар қоректенеді. Жануарлардың денесінде қорытылып шыққан заттармен құстар, түрлі жәндіктер қоректенеді. Ақыры жерде қалған қалдықтары қара шірікке айналады. Топырақта көзге көрінбейтін ұсақ жәндіктер, шылаушындар, өсімдіктер мен жануарлардың қалдықтарын күрделі өзгеріске түсіреді. Осының барлығы қара шірік топыраққа айналады. Ол көзге көрінбейтін жәндіктер топырақты тым көп жасап жіберіп, топырақ көбейіп кетпей ме? Табиғатта небәрі 2 сантиметр топырақ қабаты түзілу үшін 100 жылдан артық уақыт керек екен. Ол топырақты бір сәтте-ақ жел ұшырып, немесе су шайып кетуі де мүмкін. Онда топырақты қорғау керек қой. Топырақтың қорғаныш қабаты өсімдік. Сонда өсімдік топырақты қорғаса, топырақ өз кезегінде өсімдікке пана болады екен ғой. Иә, табиғатта барлық нәрсе бір-бірімен тығыз байланысты. Түсінікті. Алан аға, Сарыөзекке кіреберістегі жазықта жаздың күні де қар жата ма? Сен топырақ бетіндегі ақшыл қабыршақтарды айтып тұрған боларсың. Иә. Ол сор. Сор деген не? Сор деген тұздар. Олар қайдан шықты? Жауын-шашын аз жауғандықтан жер астындағы ылғал топырақтың беткі қабатына көтеріледі, буланады. Ылғалмен бірге түрлі тұздар да жер бетіне шығып қалады. Түсінікті ме? Ол түсінікті. Тек топырақ құрамының топырақтың түсіне қандай қатысы бар? Ата айтып тұрған жоқ па? Егер топырақтың құрамында қара шірігі мол болса, онда... Білдім. Егер топырақтың құрамында қара шірігі мол болса, онда топырақтың түсі де қара болады. Иә, қара шірігі мол, ылғалды топырақ құнарлы болады. Құнарлы топырақта өсімдіктер жақсы өседі. Сонда біздің ауылдың топырағы құнарлы ғой. Иә, біздің ауыл топырағы құнарлы жерде орналасқан. Қайталайық. Топырақ. Топырақтың құрамында су, ауа, құм, саз, түрлі тұздар, қарашірік болады. Егер топырақтың құрамында қарашірігі мол болса, онда топырақтың түсі де қара болады. Ағаштың ұсақ қалдықтары, қураған жапырақтар, өсімдіктер мен ұсақ жануарлардың шіріген қалдықтары барлығы да қара шірік болады. Қара шірігі мол, ылғалды топырақ құнарлы болады. Құнарлы топырақта өсімдіктер жақсы өседі. Өсімдік топырақты қорғаса, топырақ өз кезегінде өсімдікке пана болады.